Премьер-министр Алихан Смайловтың облыстағы сапары Іле ауданында жалғасты. Үкімет басшысы өңірдің өнеркәсіп секторына ерекше назар аударды. Ынтымақ ауылы маңында орналасқан Fruit Art жеміс-жидек кластерінің жұмысымен танысты. Елдегі теңдесі жоқ соңғы үлгідегі инновациялық технологияның игілігін көріп отырған өндіріс ошағымен танысып қайтты. Fruit Art компаниясы жемістер мен жидектерді өсіруге, сақтауға және сапасын бұзбай өңдеуге маманданған өндіріс ошағы. Кешеннің құрылысы 2021 жылдың тамызында басталған. Бүгінгі таңда 90% қуаттылығын іске қосып отыр. Кәсіпорын жауаптылары осы жылдың мамыр айында тәулігіне 150 тоннаға жуық сапалы өнім әзірлеуге мүмкіндіктері бар екенін айтады. Өндірісті қуатқа қол жеткізіп отырып, біздің кәсіпорын шикізатты тиеу көлемі бойынша әлемде 3-ші орында тұрады. Қазіргі уақытта мұндай кешендер тек Франция мен Ақшта бар. Жылына 36 мың тоннаға жуық өнім шығаруды жоспарлап отырмыз. Премьер-министр кәсіпорынның өндірістік базасымен танысып, атқарылған жұмыстарды жоғары бағалады. Қазіргі кешенде 280 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Мұндай ірі типтегі жеміс-жидек кешенін іске қосу тек Алматы облысында ғана емес, ел бойынша агроөнеркәсіптік кешеннің дамуына тың серпін беретінін атап өтті. Кәсіпорын қызметкерлерінің айтуынша, мұнда шикізатты өңдеудің инновациялық әдістері қолданылады. Ол тоңазытып кептіру тәсілі. Мұздатылған өнімдер экспортқа бағытталған. Ал жаңа піскен жеміс-жидектер жергілікті және ресейлік нарыққа шығады. Это такой процесс, как бы консервация. Сублимация өнімдегі барлығы қалды кетіруге мүмкіндік беретін процесс. Бұл жемістердің сақтау мерзімін ұзарту үшін жасалады. Ал бұл дәмге әсер етпейді. Біздің өнімдер экспортқа сондай-ақ жергілікті нарыққа шығатын болады. Дәл осы жерде үкімет басшысы өңірдегі бір топ кәсіпкерлермен жүздесіп, кейбір мәселелер туралы ұсыныстарын тыңдады. Мұнда аймақ экономикасы мен ауыл елдің әлеуетін көтеріп, ауыл шаруашылығын шалқытып, өнеркәсіп ошақтарын көптеп ашуға кедергі болған сұйық отын жеткіліксіздігі сөз болды. Құзырлы басшы аталған мәселеге тиісті деңгейде назар аударатынын айтты. Ал басы Бартоғайдан басталатын Қонаев каналының суы бүгінде 2 ауданнан аспайды. Егер каналға жөндеу жұмыстары тиісті деңгейде жүріп, барлық қуаттылығы іске қосылса, Алматы қаласы мен Қатар Қарасай ауданында қамтиды. Сөйтіп суармалы жер телімі екі есеге ұлғайып, ауыл шаруашылығына дем берер еді деген ұсынысын кәсіпкерлер жасырмады. Бірде бір күрделі жөндеу өтілмеген. Жаңа жаңғырту жұмыстары істелмеген. Келешекте сол канал жүрсе, мен ойлаймын, жаңағы біздің жаңағы Алматы қаласының жаңағы азық-түлік қауіпсіздігін, одан кейін жаңағы Алматы облысының жаңағы экономикасы дамуына үлкен әсер ететін тұрақ болады. Бірақ та соны сізден сұрайтынбыз, жаңағы соған біз шешімімізді шығарып, сол сөзімізді сұрайтынбыз. Үкімет басшысы азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін дала еңбеккерлерінің тілегін алғашқы болып орындау керек екенін алға тартты. Ирригациялық жүйенің жұмысын жүйелеуде де бұл сұрақты нақты жоспарға енгізетінін айтып, өз бағдасын берді. Бұл мәселені акиматпен, жаңағы экология, табиғи ресурстар министрлігімен пысықтап, жаңағы енгізу керек жоспарға. Биылдан бастап біз осы мәселелерге қосымша қаражат бөлеміз республикалық бюджеттен. Биыл жылдан бастап, но келесі 5 жылға арналған жоспарымыз қазір әзірленіп жатыр. Сол жоспарға кіру керексіздер. Ал Ақши ауылындағы Дәулетбекет қожалығы бүгінде айына 30 тонна құрғатылған түйе сүтін Қытай нарығына экспорттап отыр. Сұраныс жетерлік. Сондықтан Алматы облысында қос өркештілер шаруашылығын шалқытам дегендерге қолдау болса деген емеуірін танытты. Ал құзырлы басшы бұл ұсынысты қуана құптап, сала жауаптыларына тиісті тапсырма жүктеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы.